Маған ұнағаны жастар өте көп. Сол жастардың дауыстары да мықты, актерлық шеберлігі де мықты. Режиссер Санкт-Петербург қаласынан келген әйгілі Юрий Александров. Ол кісінің ойы, фантазиясы тіпті өзгеше. Арма құрметті көрермен, бұл персона арт бағдарламасы және бүгін бізде қонақта композитор, Қазақстан авторлар қоғамының төрағасы Балнұр Қыдырбек. Қош келдіңіз. Жақында «Қалқаман мамыр» спектаклінің премьерасы өтеді және оның авторы Балнұр ханым. Әңгімемізді содан бастасақ, иә? Музыкасы туралы, ондағы жаңашылдық туралы. Әр композитордың әр шығармасы өзіне туған баласындай өте жақында бәрін жақсы көреді. Ал мынандай күрделі шығарманы алсақ, күрделі емес келген шығарманы алсақ, ол өзіңнің балаң сияқты болғаны, туасың, тәрбиелейсің. Сол үлкен сапарға шыққаннан кейін бітті, өзінің өмірімен жүре береді. Осы тұрғыда мына опера, балет, «Қалқаман мамыр» туралы солай айтуға болады. Осы шығарманы бұл екінші рет қойылуы. Бірінші рет алғашқы кез Күләш Байсейітова атындағы Астанадағы опера театрында қойылды. Онда қойған режиссер Есмұхан Обаев ағамыз еді. Ол кісінің көзқарасы ерекше болды. Бірақ спектакль негізінде қазақи, сонау біздің өзіміздің салт дәстүріміз бойынша келе жатқан түрменен шықты. Осы жолы қоятын режиссер Санкт-Петербург қаласынан келген әйгілі Юрий Александров. Ол кісінің жаңағы болжамын да тыңдап көрдім. Мен араласпаймын, айтырмын ғой, ол есеп кеткен ұл қыздың ісіне ешқандай араласпайтын сияқты араласпаймын. Сыртынан ғана қарап бақылап отырмын. Ол кісінің ойы, фантазиясы тіпті өзгеше. Соған қарағанда, анау бүгінгі тілмен айтқанда креативті түрде шығатын сияқты осы спектакль. Көрермен өзі талқылап көрер. Мен өз ісімді істедім. Оның музыкасын жаздым. Бір қосымша бірақ номер жазылды, одан кейін оркестрге жасаған жерінен біраз өзгерістер әрине енгіздім. Бір номерді режиссердің сұрауымен жазылды. Ол на қыздардың жоқтауы дейді. Енді ол номер жаңа номер, одан кейін екінші номерді өзім жаздым. Ол шынын айтсам, мынау бірінші қойылымнан кейін елдің талабы болды. Бәрінің ойы бір жерден шықты. Жай тыңдарманда, жай көрген адамдарда, қатысқанда, жаңа рецензия жазғандарда бәріне бір номер жетіспеді. Ол «Қалқаманның ариясы». Негізінде Астана опера өзі жаңа театр ғой, 10 жыл болды. Сол жаңа театрдың жұмына қарасам, маған ұнағаны жастар өте көп. Оның үстіне сол жастардың дауыстары да мықты, актерлық шеберлігі де мықты. Көреміз, бір жақсы нәрсе болатын сияқты. Қазақстан авторларының құқығы қалай қорғалады? Қорғала ма жалпы? Қорғалғанда біз авторлық құқық және сабақтас құқықтар жөніндегі заңға сәйкес жұмыс істейміз.
ол заңда өкінішке орай плагиат деген бір сөз жоқ. Бұдан 30 жыл бұрын қабылданған, 96 жылы, енді 30 жыл болып қалды ғой, 26 жыл. Ол ішінде тіпті, мәселен, қазіргі біздің өмірдің барлығы компьютерге байланысты ғой. Ол жерде әлгінге дейін ЭВМ деген ұғым бар. Электрон санау машинасы деген. Қазір электрон санау машинасы деген не деп сұрасаң, өзің қатардағы бір адам білмейді. Фотографтарға байланысты бір бап жоқ. Фотографтар олар неме, автор емес пе? Олардың суреттен сондықтан күнде біреу ұрлайды да жатады. Ауыл қаншама түсіреді. Шамын қояды, жаңағы перспективасын көреді, жан жағындағы маңызын көреді. Сонда кәсіби фотографтардың олардың да құқығы қорғалмайды. Ол туралы бір сөз жоқ. Біздің өзіміздің айтыс. Қаншама айтыстар болады. Айтыс деген еш жерде жоқ. Қазақ қатан нәрсе. Айтыскер ақындардың да құқығы ешқалай қорғалмаған. Кезінде композитор одағының төрағасы болған кезде айтып, жазып, дәлелдеп шаршап біткен адамын. Енді авторлық қоғам арқылы кішкене қолғалайын десем, заңда бір сөз жоқ ол туралы. Композитор одағының басшылығында жүргенде енді қазір сол проблемалар мен, мәселен, Серікжан Әбдіжәміров. Мен оған сол мұралық пен енді берген сияқтымын сол проблемаларды қосып. Мәселен, спонсорлық көмек алайын десе, енді бекер біреу ақшасын бергісі келмейді, ол да бір кішкене жеңілдік алғысы келеді. Меценаттық туралы заң жоқ. Сонда екі жақтан, мәселен, біреу ақша берейін десе, жаңағы көмек жасап, екі жерден салық төлейді. Жаңағы берген адамды төлейді, алған композитор одағы да төлейді. Мәселен, сондай сәйкес келмейтін жерлер бар. А ең қиын жері біз кезінде мына Қажыгелдин қазір өзінше жақсы адам болып шетелден ойбайлап жатыр ғой. Өзінше бір ақыл айтып тыңдамау керек. Кезінде мына қазақ өнерін, мәдениетін құртып кеткен сол әкежан Қажыгелдин. 94 жылы бүкіл шығармашылық ұйымдарды, бүкіл қаржыландырудан алып тастады. Бүкіл қаламақы дегенді, мәселен, алып тастады. Енді қаламақы алмаған композитор қалай өмір сүру керек, мәселен. Міне, 30 жылда насты, біз қаламақының не екенін білмейміз. Мен соң қаламақыны Совет одағы кезінде алғанмын. Қазір бізде осы қаламақы жоқ болғандықтан бүкіл камералық жанрдың бәрі өліп қалды десем болады. Квартет, квинтет, неше түрлі ансамбльдер бәрі жоққа шықты. Бізде хор толайым өліп қалды десем болады. Шетелде де гонорар жоқ дейді. Бар, шетелде гонорар болғанда бұлай, оларда өте көп жаңағы меценаттық қорлар бар. Сол меценаттық қорлар арқылы не қаламақы беріп, сол кішігірім жанрдың барлығын қолдап отыр. Ал үлкен күрделі шығармалар, олар мемлекеттік ұйымдар арқылы, ұлттық дейтін мекемелер бар, конкурс жариялайды. Конкурс жариялағанда, оны да біздегілер дұрыс түсінбейді. Конкурс дегенде толайым үлкен шығарманы әкеп бер, сол салыстық қойсын, сонда ол қалай? Мынау операң жақсы, мынау жаман дейді. Ол әр операға әрі 4-5 жылдан өмірін кетіргенімен ешкімнің жұмысы жоқ. Шетелде, мәселен, операға жаңағы театр конкурс жариялайды. Оған идеясын ғана конкурс, идеясының береді. Идеясы, сосын жаңағы жалпы сюжеті, сосын бір 2-3 номерін оркестровкасы менен, мәселен, жаңағы мен конкурсқа қатыстым, Қалқаман мамыр бойынша, иә, жалпы либреттісін, сюжетін жаздым, сосын өзімнің көретін жаңағы концепциямды жаздым, одан кейін бір 2-3 номерін жаздым. Мамырдың ариясы, Қалқаманның ариясы, екеуінің дуэті, Көкенайдың бейнесі деп бір сондай үзінділерді көрсетесің. Сосын сондайлар проектілерді жобалар ғой, сондай жобалар салыстырып, ішінен ең дұрыс деген таңдап, сол авторға заказ береді.
қазақ музыка өнерінің классификациясы қалай жіктеледі? Жалпы бұл тақырып төңірегінде қандай дау тудыратын мәселелер бар? Дау тек бұл тақырып қазақ музыкасын емес, негізінде қазір бізде талай ұғымдар шатасып жүр. Классикалық музыка дейді. Негізінде классика деп, бәрін классика деп атауға болмайды. Классика деп, мына уақыт бойынша дәлелденіп, уақыттың сынынан өткен. Иә, уақыттың сынынан өткен шығарманың бәрі классикалық шығарма. Мәселен, мына біз қазір елдің бәрі айтатын Санта Люче сияқты неаполитан әні, ол кезінде көшенің әні болатын кәдімгі. Сол уақыт өте, қазір классикалық түрдегі ән деп санауға болады. Қазіргі мына Луи Армстронгтың шығармалары жаздың көкесі ғой. Ол да қазір классика. Сондықтан жаңағыдай уақыттың сынынан өткен әннің шығарманың барлығы ол классика. Ал мына біздің айтып отқанымыз классика деп шатасып жүргеніміз ол академиялық түрдегі шығармалар. Ал академиялық түрдегі шығармалар деп бұнда былай бөлуге болады. Біз қазір академиялық шығармалар дегенде негізінде Еуропада қалыптасқан академиялық түрін айтамыз. Ал бізде өзімізге қазаққа байланысты да өзіміздің академиялық шығармаларымыз болады ғой. Мына аталарымыз Құрманғазы, Диналардың шығарғандары. Ол да сол классикалық қазақтың академиялық шығармалары десек болады. Заманауи шығарма деп тек қана әлгі секіріп қалған эстрадан айтады. Заманауи шығарма, мына бүгінгі күнде шығарып жатқан шығарманың бәрі заманауи шығарма. Енді біздің түсінігімізде, қазіргі халықтың түсінігіндегі заманауи музыканы тыңдайсыз ба? Кімдерді атай аласыз? Жаңа айттыңыз, дұрыс емес қолданып жүр ол сөзді деп. Жастардың әні деген деше. Эстрада болғанда, мына мәселен, біз қазір енді Димашты жақсы көреміз ғой. Димаш кроссовер. Кроссовер дегенде, ол мәселен, ол жаңағы академиялық түрдегі шығарманы да айтады, бүгінгі түрдегі шығармаларды да айтады. Енді эстрадаға байланысты, шын айтсам, көңілім толмайды мен. Әсіресе, қазақ эстрадасы дейтін жоқ деп санаймын. Неге десең, мына қазақ шағылып тұрған әннің барлығын сөзі ғана. Мына әр сөзде екпін бар, өзің білесің, иә? Дұрыс, сауатты жазылған шығармада сол екпіндер сөздегі екпінменен музыкада екпін сәйкес келу керек. Қазіргі әннің бәрін тыңдап көрші. Кім не айтып жатқан, қателдеп жатқан түсінбейтінін орысша әні болсын, қазақша болсын, екпіндері сәйкес келмейді. Музыкадағы екпінменен жаңағы әуендегі екпінменен сөздегі екпін сәйкес келмейді. Маха, батқа, батамын. Ол жаңағыдай айтқан кезде ба, сосын тамын деген сөзді ойлайсың. Ал ағылшын тілінде жаңағы екпіннің барлығы тілде, ағылшын тілінде бірінші буынға тиеді. Сонда, мәселен, қазақ сөзімен француздың әндерін мәселен айтсаң, кішкене әдебілеу шығады қазақшылығы сияқты. Ал ағылшындардың әнін, Битлстің әнін қазір қазақ сөзін салсаң, бітіп болып шығады, түсінбейсің не айтқанын. Осы тұрғыда айтарым, қазір қазақ эстрадасы жоқ, қазақ әні жоқ. Әннің бәрін қазақ шағып тұрған тек қана сөзі. Өзіңіз қай аспапқа арнап музыка жазғанды ұнатасыз? Алда қойған мақсат бар. Әр аспапқа кішкене жаңағы нөлден бастап, 11-ші сыныпқа дейін шығарма жазу сол өзінің өсуі бойынша. Кезінде сондай екі жинақ шығарған, біреуін фортепианоға арналып, енді өзім пианист болып тұрмын ғой, мектепті кезінде пианист болған. Сондықтан фортепианоға арналып, енді екінші жинақ ол флейтаға арналған жинақ. Енді сол басқа да виолончель бар, басқа да аспаптардың бәріне сондай осы өмірім біткенше жазып шықсам, арманым жоқ деп ойлаймын. Сонда қазақ балалары музыкаға үйренгенде әр сатысында өзінің, әр деңгейінде жаңа бір-бір шығармадан біліп жүрсе, одан асқан арман жоқ. Жақсы. Көп рахмет сұхбатыңызға.
Құрметті көрермен, бұл персона арт бағдарламасы келесі кездескенше.